Тақырыпты жалғастырамыз. Биыл Батыс Қазақстан облысы аумағында 26 жағажай жұмыс істейтін болады. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Қазір жағажай аумақтарын жабдықтау бойынша дайындық жұмыстары жүргізілуде. Жағажайларды күтіп ұстау бойынша олардың иелеріне бірқатар талаптар қойылады. Толығырақ сюжеттен көрейік. Жаз басталса, өзен-көлдердің жағасы тұрғындарға лық толады. Оралда әдеттегідей 1-ші маусымнан бастап суға түсу маусымы ресми түрде ашылады. Өткен жылы облыстағы су көздерінде 24 адам жазатайым оқиғаға ұшырап көз жұмған. Оның 8-і балалар. Адамдардың көпшілігі шомылуға арналып жабдықталмаған жерлерге батып кеткен. Биылғы жазда тұрғындар үшін 26 ұйымдастырылған жағажай қызмет көрсететін болады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қала маңындағы жағажайлар мен балалардың демалыс лагерлеріне сүңгуірлік тексеру жүргізіп, жұқпалы аурулардың алдын алу үшін су мен топырақты зерттеуден өткізуде. Жағажайлардың түбін тексеру және тазарту белгіленген график бойынша жүргізілуде. Қазіргі таңда 24 өтінім түсіп, 20 жағажайдың түбі тексерілген болатын. Жалпы осы суға шомылу маусымына дайындық барысында департамент тарапынан рейдтік шаралар барысында таратуға 23 мың дана жадынамалар дайындалған болатын. Сондай-ақ ата-аналардың жауапкершілігін арттыру мақсатында үзбелі түбіртегі бар жадынамалар дайындалған болатын. Қазір жағажай иелері жаңа маусымның ашылуына дайындалуда. Құма келеді, жағалау сызығының жағдайын тексереді. Ақылы түрде кәсіпкерлер жайлылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге дайын. Бірақ сонымен бірге олар тұрғындардың және балалардың өміріне ең алдымен келушілердің өздері жауап береді деп мәлімдейді. В первую очередь это родители должны понимать. Су тілсіз жау демекші, оқыс оқиғалардан сақтану керек. Ең алдымен ата-аналар балаларға қамқорлық жасап, суға шомылу кезінде балаларды қараусыз қалдырмауы жөн. Тұрғындардың көпшілігі суға түсу мерзімінің жариялануын күтпестен-ақ көңіл көтеруге асығады. Апат айтып келмейтіні белгілі. Төтенше жағдайлар қызметі үлкеннің де, кішінің де суға түсу кезінде аса сақ болуы керектігін ескертеді. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.